Унир ұлт пен ұлыс таңдамайды. Осы орайда Кавказдың лезгинка биі әлемге кеңінен тарады. Шалт қимыл, шапшаң ырғақ, қуаттылық пен ерік жігер. Қазақ жасөспірімдері арасында үлкен қызығушылыққа ие тау халқы биінің ерекшеліктері неде? Астарында қандай мән мағына бар? Нұрислам Құмар айтсын. Лезгинка тау халықтарының биі. Бұл өнер түрін қай ғасырда қайда пайда болғанын ешкім дөп басып айта алмайды. Дегенмен әуені де, қимылы да ерекше биді бүкіл әлем жақсы біледі десек, артық айтқандық емес. Кейбір деректерге сүйенсек, Кавказ жұрты соғысқа аттанып бара жатқан жауынгерлерді жігерлендіру үшін де билеген деседі. История вот такова, значит. Ну, еще бұл бидің тарихы мынандай. Ертеде қазіргідей қару-жарақ болмады. Сол заманда адамдар өз отанын, өз туған жерін қорғауға аттанарда грузин халқының адамдары қолына қаруларын асынып жауға қарсы тұрған. Ал патрондарын қайда саларын білмеген соң киімнің әр жеріне сала берген. Сондай-ақ жігіттер жорық кезіндегі іс-қимылдарын көрсетіп, айбынды әпсетте өз қарсыласын соққыға жығатындарын тамаша бейнелейді бұл биде. Және пышақ, қанжар секілді қаруларды қолданатындар да көрсете білген. Мұның бәрі қазіргі күнге дейін сақталған. Бұл бағзы грузин халқының тарихы, салт-дәстүрі. Лезгинка қазірде Кавказ жерінде ғана емес, біздің елімізде де өте танымал, әсіресе бүлдіршіндер арасында. Лезгинка биі маған ұнайды. Мен 2 жыл достармен мұнда үйреніп жүрмін. Мен мұнда көп үйрендім. Ағайларымды жақсы үйретеді. Тау халықтарының би негізін қылыштасу, қызға таласу сынды көріністер құрайды. Әйткенмен лезгинканың күрделі қимылдарға бай түрлері өте көп. Олардың әрқайсысы өзіне тән ерекшеліктерге ие. Шалт қимыл, шапшаң ырғақ. Жігіттен өрлікті, қыздардан нәзіктікті талап ететін өнер түрінің өн бойынан осындай әрекет әсте үзілмейді. Осы орайда топ мүшесі Диас Кенжеғали бұндай өнерді ешқашан үйренуден жалықпайтынын айтады. Біздің биде 30-дан астам балдар қатысады. Біздің Иверия құрылғанына 15 жылдан астам болды. Осы грузин биінің ең басты мақсаты осы тау биінің соның дәстүрлерін дұрыстап көрсету. Біздің биде 5 астам бастап балларды алады және біздер әлемдік деңгейде билейміз. Біздің Иверияда ең басты ол тәртіп, балдарға тәртіп үйретуіміз керек. Әкесе тәртіп болмаса, онда біздің биде дұрыс билейінбейді. Тағы бір ерекшелік, бұл биде ер адам бүркіт кейпінде соған тән қимыл қозғалыс жасаса, әйел адам аққу образын сомдайды. Қалай десек те, бүгінде бимен әуеннің өзара үндесуіне туындайтын ырғақты қимылдар түрі ұлт пен ұлысты таңдап талғамайтын өнер түріне айналды. Иә, Қазақстан халықтары үшін бұл би ойын-сауық кештерімен мерекелік шараларда орындалатын дәстүрлі биге айналды десек те артық емес. Осы орайда Иверия грузин этномәдени бірлестігінің төрағасы Зураб Бабахидзе әдемі би билеп Қазақстан халықтары бірлігі күнімен құттықтады. Скажу один слов. Мен еліме сенемін, жарқын отанымыз Қазақстанға сенемін, қазақстандықтарға сенемін. Осы пандемия уақытына қарамастан кейінгі жағдайымыздың одан да жақсы болатынын білемін. Ол аяқталады, барлық өте тамаша болады, өмір жалғасуда. Алла Тағала біздің елде бәрі жақсы болуын бұйыртсын. Мен мұнда бақыттымын. Еліміз өркендеп дами берсін. Барлық қазақстандықтарды халықтардың бірлігі күнімен құттықтаймын. Жасасын Қазақстан, алға Қазақстан. Сымбаттылық, қуаттылық және тез қимыл мұның бәрі бұлшықет икемділігіне көмектеседі. Сондай-ақ бұл жарақат пен созылу қаупін едәуір азайтатынын айтады мамандар. Сайып келгенде әр жасөспірімнің лезгин биімен айналысуы осыдан болса керек. Нұрислам Құмар, Айбек Алымов, Атырау телеарнасы.